Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы кезектен тыс 29-шы сессиясын өткізді. Конференцияға аймағымыздан 80-ге тарта депутат қатысты. Қарағанды облысында ВИЧ ауруына шалдыққан 5068 адам тіркелген. Оның 2800-ден астамы бүгінде ғасыр індетімен күресіп келеді. Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеушілерге арналған гарнизонды гауфвахт ашылды. Бұл бөлімге әскери полицейлер қылмыс пен тәртіп бұзушылықтың алдын алу үшін профилактикалық жұмыстар жүргізеді. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы кезектен тыс 29-шы сессиясын өткізді. Конференцияға аймағымыздан 80-ге тарта депутат қатысты. Сонымен қатар мәслихат депутаттарының босаған орындарына депутаттар сайланды. Жиын барысында партияның өткен жылғы жасаған жұмыстары мен алдағы уақытта атқаратын міндеттері талқыланды. Жиында Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы аймақ басшысы Ерлан Қошанов жүргізді. Онда әр өлкенің және мекемелердің жанындағы Нұр Отан партиясы бөлімдерінің басшылары өздерінің атқарып жатқан жұмыстарын баяндап берді. Партия мүшелері елбасының жолдауында көрсетілген талаптарды жүзеге асыруы тиіс. Өңірде қордаланған мәселелер шешуге атсалысуда партия өкілдерінің міндеті, дейді облыс әкімі. Елбасы біздің алдымызда нақты міндеттер қойды. Енді осы тапсырмаларды іске асыру үшін партия филиалының атқаратын жұмыстарымыз белгілеуіміз керек. Біздің филиалдың рөлі қандай, орнымыз қайда болсын, қай жерде осырмызда осының бәрін бүгін отырғызамыз. Конференцияда облыстық мәслихаттың депутаттарына кандидаттар ұсынылып талқыланды. Бүгінде аймағымызда 9 депутаттың орны бос. Оның ішінде облыстық және Сарыарқа қалалық мәслихатына 2 адамнан, ал Жезқазған-Шахтинск, Ұлытау сияқты қалған 5 қаладан бір-бір адамнан сайланады. Қосымша сайлау наурыздың 25-іне белгіленді. Облыстық мәслихаттағы босаған орынға қаламыздағы 1-ші клиникалық аурухана директоры Дмитрий Чернов пен теміржолшы Айдос Майқыбаев ұсынылды. Көп салалы бақыттар, мақсаттар, олардың орындалуы, іс-шараның форматтары өзгертіледі. Енді бүгінгі конференцияда аймақтың спецификасының ерекшелігін ескере отырып, тағы да бірқатар тапсырмалар беріледі деп ойдамын. Сонымен қатар бүгінгі конференцияда партия атынан облыстық мәслихаттың депутаттығына кандидатуралары талқыланады. Конференцияда депутаттар мен үкіметтік емес ұйымдардың бірлесе жұмыс жүргізу, халықпен өзара байланысты нығайту сияқты мәселелерде қарастырылды. Оған қоса партияның бұрынғы бағытын өзгертіп, бәсекелестігін күшейту және ұйым мүшелерінің белсенділігін арттыру қажет. Жақында ғана Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасарлығына белгілі саясаткер Мәулен Әшімбаев тағайындалған. Ендігі атқарылатын жұмыстар уақыт еншісінде. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ВИЧ ауруына шалдыққан 5068 адам тіркелген. Оның 2800-ден астамы бүгінде ғасыр індетімен күресіп келеді. Соның тек 40% ғана жұмысқа қауқарлы жандар. Осыған байланысты ЖИЦ орталығында ВИЧ-тің бизнеске іскерлік әсері тақырыбында пресс-конференция өтті. Онда ғасыр дертінің берілу жолдары, қауіпсіздік шаралар және аталмыш індеттің бизнеске қандай әсері барын айтып берді. Семинардың негізгі мақсаты жұмысшыларды ЖИЦ туралы ақпараттандыру, тест тапсыруға үгіттеу болып табылады. Соңғы 10 жыл ішінде тестілеу көрсеткіш 2,5 есеге өскен. Егер 2006 жылы 1,2 миллион адам тапсырса, 2017 жылы 2,9 миллионға жеткен. Осылайша әр 6-шы қазақстандық өзінің ВИЧ статусын біледі. Басшыларымызды толығымен жаңағы мағлұматпен хабардар ету үшін оларға бүкіл мағлұмат беріліп жатыр. Және соңында олар анкетаға дұрыс жауап беру, үшін. ВИЧ індеті ау арқылы немесе тұрмыстық жағдайда жұқпайды. Дегенмен де жұмыс іздегендер үшін жиі қиындықтар туындайды. Бүгінгі күні Қарағанды облысында 2000-нан астам адам шалдыққан. Олардың ішінде тек 40% ғана жұмыс істейді. Көп жағдайда бұл адамдардан ВИЧ статусын анықтайтын анықтама қағазын сұрайды. Алайда облыстық ЖИЦ орталығының қызметкерлері бұған негіз жоқ дейді. Себебі ВИЧ инфекциясына шалдыққан тұлға әріптестеріне жұқтырмайтындықтан қызметкерлерге қауіп төндірмейтіндігін алға тартады.
мемлекеттік мекемелерде емес, көбіне вот жеке бизнес салаларында осындай сұрақтар болды. Бұл 2017 жылда бізде осындай жағдайлар болды. Біздің жетіспен ауыратын науқастарымыз жаңа жұмыстан шығуға мәжбүр болған жағдайлары болды. Себебі жаңағы біздің басшыларымыздың мағлұматты да төмен білуінің әсерінен осындай жағдайлар болып жатыр. Қазақстанда ВИЧ індетін емдеу мемлекеттің есебінен жүзеге асырылатын атап өткен жөн. Сондай-ақ ағымдағы жылдың наурыз айында дүниежүзілік экономика форумы жылдық зерттеу жүргізетін болады. Сауалнама нәтижесі бойынша халықтың сауаттылық деңгейі мен ВИЧ туралы білімін тексереді. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ағымдағы жылдың ақпан айында кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 29 жыл толды. Осыған орай облыстық ішкі істер департаментінде ауған соғыс ардагерлерінің мейрамына орай концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Шарасында тәртіп сақшылары мереке иелерін құттықтап, алғыс хаттармен қоса медальдар табыстады. Ішкі істер департаменті бұл шараны жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырып тұрады. Полиция қызметкерлерінің сөздерінше, майдангерлердің ерліктері бүгінгі өскелең ұрпаққа үлгі және жас буын оларды мақтанышпен еске алады. Департамент басшысының бірінші орынбасары Ерлан Омарбеков өз сөзінде ауған жауынгерлері тек жастарға ғана емес, тәртіп сақшыларына да үлгі болып келеді деп атап өтті. Сіздерді бүгінгі айтулы мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер өсіп келе жатқан жас ұрпаққа және жас тәртіп сақшыларына үлкен үлгі бола білдіңіздер. Біз сіздермен мақтанамыз. Жалпы ішкі істер департаментінде 54 ауған ардагері еселі еңбек еткен. Бұл азаматтар соғыстан соң елге оралып, қылмыскерлерге қарсы күресе білген. Қазіргі таңда көбісі зейнеткер. Тек ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары полиция полковнигі Ардақ Ынтықбаев әлі күнге дейін тәртіп сақшылар қатарында адал қызмет жасауда. Ол осы мерекелік кешке келген барлық әріптестерін мерекемен құттықтап, олармен әрқашан мақтанатындығын жеткізді. Құрметті әріптестер, сіздерді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Осы ішкі істер қызметінде жұмыс жасаған ауған соғысының ардагерлері тек адал қызмет атқарып қана қоймай, олар жас тәртіп сақшыларына үлкен тәрбие беріп, үлгі бола білді. Мен сіздермен мақтанамын. Сіздермен жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Бұл шараға тәртіп сақшыларымен қатар жас кадеттер де атсалысты. Бір сағатқа созылған шара барысында полиция шеніндегі өнерпаздар мен әншілер ән айтып, көпшіліктің көңілін көтерді. Сонымен қатар арнай дайындаған көркем фильмді көрермен назарына ұсынды. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімінде азаматтық борыштарын өтеушілерге арналған гарнизондық гаувахт ашылды. Бұл бөлімде әскери полицейлер қылмыс пен тәртіп бұзушылықтың алдын алу үшін профилактикалық жұмыстар жүргізеді. Қатаң белгіленген режим, темір тор, камера, мұның бәрі түрмеге немесе тергеу изоляторына ұқсайды. Бұл да түрме, тек әскери түрмені гаупвахты деп атайды. Ал әскери гарнизонға келген жас сарбаздар әзірге ешқандай тәртіп бұзбаған. Жаңа бағдарлама аясында әскердегі тәртіп бұзушылық пен түрлі қылмыстардың алдын алу мақсатында Қарағанды гарнизон әскери полиция бөлімінде азаматтық борышын өтеушілерге экскурсия ұйымдастырылды. Тәртіп бұзған жауынгерлерге қандай жаза қолданылатыны түсіндірілді. Және бұл жердің күн тәртібі қалай, және не істейтіні бәрі түсіндірілген болатын. Сонымен құрметті жауынгерлер, сіздерді тәртіп бұзбауға, яғни сіздерден тәртіп бұзбауға тырысыңыздар. Әскери бөлімнің басшылары бүгінде гаупвахты да ешқандай жауынгердің жоқтығында мақтанышпен атап өтті. Әскери полицейлердің пікірінше, тәртіп бұзушылардың болмауы арнайы жүргізілген жұмыстардың нәтижесі, сондай-ақ профилактикалық бағдарламалар мен тиісті шаралардың жемісі.
Бұл ғауф вақтыда 15 адамға есептелінген 8 камера бар. Мұнда сержанттар, қатардағы жауынгерлер, офицерлер және әскердегі әйелдер бөлек отырады. 2016-2018 жылдарға жасалған бағдарлама аясында ғауф вақтыға келетін жандар азайып, қаңтардан бастап ешқандай әскери азамат мұнда түскен жоқ. Шараны ұйымдастырушылар жас жауынгерлерге ғауф вақтыны аралатып, онда қамалған құқық бұзғандардың қалай жазаланатынын түсіндірді. Болашақта қарулы күштер қызметінде профилактикалық жұмыстарды жиі өткізу жоспарлануда. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан 2 жыл бұрын 4 баланы ажал тырнағынан аман алып қалған полиция майоры Дәурен Алтаев студенттермен кездесті. Ерлік сабағы болашақ жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Аталмыш шараны Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің қызметкерлері қолға алған. Бала кезінен полиция қызметкер болғысы келген арманы шын мәнінде орындалды. Өз мамандығына шынайы берілген Дәурен Қасымжанұлы ішкі істер органдарында қызмет атқарып жүргеніне 20 жылдан астам уақыт өтіпті. Сол жылдарда жинаған білім мен біліктілігі нәтижесінде полиция майоры қызметін адал атқаруда. Бүгінде өзі де 4 баланы тәрбиелеп отырған үлгілі әке. Жиналған қауымға отбасы жайында да біраз әңгімелеп берді. 4 балам бар, шылым, бір қызым бар. Барлықтар қазір мектепте оқиды. Енді Темірлан деген бір ұлым папа сияқты болам деп полиция қызметіне жұмыс атқарғысы келеді. Енді оны өмір көрсетеді. Студенттермен болған танымдық дәріс сұхбат түрінде өтті. Ол өзінің күнделікті қызметтері мен тапсырмалары жайлы ғана әңгімелеп беріп қана қойған жоқ. Сонымен қатар 2016 жылдың 1 наурызында болған өрт оқиғасында еске түсірді. Осы жасаған ерлігі үшін Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы мен ерлігі үшін медалімен марапатталды. Алайда Алтаев мырза қызыл жалыннан кішкентай бүлдіршіндерді құтқарып қалғанын ерлікке санамайды. Сөзінше, төтенше жағдайда зардап шегушілерге қол ұшын созу кез келген азаматтың парызы. Жақындап кеп қарасам, 4 бала уже ұйықтап кеткен екен, екеуін көтеріп алып, демде уже бітіп барады. Содан екеуін көтеріп алып, сыртқа шығарып, көршілерге беріп, демалып қайта кіріп, жаңағы қалған 2 баланы қайтадан алып шығып, көршілерге беріп, жедел жәрдем шақырып, өрт сөндіру қызметкерлері келгенше, өрт сөндіріп, 4 баланың аман-есен алып қалғанбыз. Сөз соңында барлық қатысушыға өз қызметтерінде адал еңбек етуге шақырды. Ал әдемі кеш әсерлі әңгіме әрі қарай концерттік бағдарламаға ұласты. Ішкі істер департаментінің солистері патриоттық әндер орындап, өлең шумақтарын оқыды. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуі өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23 ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22 ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23 ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.